Оңтүстік Қазақстан облысының Сайрам ауданында терроризмді насихаттады деп айыпталған 11-ші сыныптың оқушысы, жасы 18-ге де толмаған Шахзат Исмайлов 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Баланың қолына сот залында кісен салынды. Айта кетейік, былтыр күзде діни алауыздықты қоздырды деген күдікпен бір ғана Қарабұлақ ауылынан 11 азамат қамалған болатын. Бұл оқушы да солардың бірі. Жазасын орта қауіпсіздіктегі мекемеде өтейтін болады. Үкім күшіне еніп кетті. Істі болған оқушының мектеп қабырғасындағы тәртібі де дұрыс болмағанын айтады ұстаздары. Барлық пәндерден 3 бағаға оқыған, бір география пәнінен 4 бағаға оқыған. Спортқа қызығушылығы белсенді болмаған.